басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей, қайырлы таң, алда көретіндеріңіз. Тақырып тұздығы картоп сәбіз. Маңғыстаулық тұтынушылар да көкөніс құны шарықтап барады деп дабыл қағуда. Мұнда да сол мұң. Павлодар халқы картоптың келасын 340 теңге төлеп жүр. Баға жақын арада арзандамайтын секілді. Қызылорда облысының Жаңақорған ауданында ауыз су тапшы. 16 елді мекен ғана емес, одан аудан орталығы да қаталап отыр. Маңғыстауда көкөніс бағасы шарықтап тұр. Картоптың келасы 300 теңге, сәбіз 400 теңгеге сатылуда. Пияз бағасы да 18%-ке, 40 қабат 13%-ке өскен. Шенеуніктер бағаның күрт көтерілуін маусымды қымбаттаумен байланыстырып отыр. Былтырғы өнімдер азайып, жаңасы әлі жете қоймаған. Айта кетейік, Маңғыстауға негізгі азық-түліктің 85% басқа аймақтардан тасымалданады. Сондықтан бұл бағаға айтарлықтай әсерін тигізіп отыр. Аталған жағдай бойынша қазіргі кезде мониторингтік топ құрылған, олар күн сайын сауда нүктелеріндегі бағаға бақылау жүргізуде. Сәбізді мен соңғы рет 410 теңгеге алдым. Картопты 324 теңгеге алдым. Сарбазарларда одандағын бұл бағалар. Тауарларды жеткізушілермен супермаркеттерге жеткізіп беруші әсіресе Асарс базарындағы жеткізушілермен келіссөздер жүргізіліп, олармен осы қысқаша уақытта бағаны көтермеуге мейлінше төмен бағамен сату бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар айта кететін мәселе момент 26 шағын ауданның қасиет сауда медициналық орталығы жанында апта сайын жәрмеңке өтеді. Солтүстік аймақтарда картоп тек 1,5 аптадан кейін ғана арзандай бастайды. Павлодар облысы мамандары осындай болжам жасап отыр. Әдетте картоптың отан саналатын бұл өңірде басқа жақтан келетін өнім түрлері күрт қымбаттап кеткен. Жергілікті тұрғындар картоптың бір келасын 300-340 теңгеден сатып алуға мәжбүр. Қызылша 450, пияз 90, сәбіз 400, ал картоптың бір келісі 340 теңге. Кейбір өнім түрлерінің маусымдық қымбаттауы бұрында болып тұратын, бірақ дәл осындай жағдайды Павлодар тұрғындары ешқашан көрген емес. На картофель. Картоп пен сәбіз қызылшаның бағасы өсті. Бірақ ол бізге байланысты емес. Өнімді жеткізуші қандай баға бекітеді? Біз сол бойынша сатамыз. Еліміздің оңтүстігінде картоптың бір келісі 180 теңгеден босатылады. Өнім Алматының көтерме базарларынан солтүстікке 220 теңгемен шығады. Жол мен көлік шығынын есеп қалсақ, Павлодардағы баға шарықтау шегіне жетіп қалады. Конечно, дорого. Әрине қымбат, біздің ауылда едәуір арзан. По сравнению с прошлым годом цены намного подорожали. Өткен жылдармен салыстырғанда баға анағұрлым өскен. Картоп ең қажетті өнім. Бағасы шарықтап тұр. Жергілікті картоптың бағасы арзандау, 270 теңгеден сатылып жатыр. Алайда өткен жылдан қалған өнімді іздеп табу қиын. Саудагерлер де оны төмен бағамен беруге құлықсыз. Өйткені сырттан келген өнімнің бағасы әсер етіп тұр. Биыл оңтүстіктен өнім өте қымбат бағамен келіп жатыр. В частности, это вот картофель Салматинской области. Бұл картоп Алматы облысы Қарабұлақ ауылынан келген. Оның алқаптағы бағасы 180 теңгені құрайды. Алматының көтерме сауда базарларында 220-250 теңгеден сатылады. Логистикалық шығындарды қоса есептегенде бізге 300-320 теңгеден келеді. Қазір тұрақтандыру қоры бос тұр. Онда картопты келесі маусымға дейін сақтауға мүмкіндік жоқ. Болашақ қор жинау үшін жергілікті өнім өндірушілермен жұмыстар жүріп жатыр. Қазірдің өзінде 500 тонна картопқа келісім жасалған. Біз өнімнің көлеміне қарай 68 теңгеден төлеп қойдық. Жаңа картоп ағымдағы жылдың қазан айынан бастап жеткізіледі. Мамандардың болжамына сенсек, қымбатшылық ұзаққа бармайды. Жоғарыда алқаптар картоп құнын 20%-ке арзандатады. Одан кейін саяжай өнімдері саудаға шығады. Оның баға саясатына еш қатысы жоқ. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодардан. Елде картоп бағасы арзандауы тиіс. Көп ұзамай ішкі нарыққа павлодарлық өнім жеткізіледі. Картоппен бірге сәбіздің де бағасы төмендейді.
Бұл елорданың көтерме сауда орны. Таң сәріден қарбалас. Тікелей өндірушіден әкелінген өнім ең алдымен алып сатарлардың қолына тиіп жатыр. Олар осы жерден картоп, пияз, сәбізді тонналап әкетеді. Сосын қаладағы бөлшек сауда орындарына жеткізеді. Біз өзіміз сатып алушымыз ғой. Поледен сатып аламыз. Поледен қаншадан сатып аласыз? Қазір 200-ден 220-ға дейін болады поледен өзінің бағасы. Қазір күнде. Кеп сатып аласыз? Қанша көлемде сатып аласыз? 260-ын сатып алдық қазір дана момент. Яғни сіздерден осы жерден дүкен иелері қаладағы 270 теңгеге сатып алады. Иә, сол 200. Сосын қалаға апарып, олар тағы да баға қосып сатады, иә? Иә, біздің 260-270 теңгеден алады, өздері қойып сатады. Картоптың келісі мұнда 270 теңге. Бір апта бұрын баға екі есе қымбат болатын. Ол кезде өндірушілерде картоп та тапшы еді. Қазір өнім бар. Түркістаннан біраз картоп жеткізілген. 250 теңгеден бір пакет 1910 кг осындай. Үйге. Неге бұл жерге келдіңіз? Қаладан ма, дүкеннен ол жақта қымбат па? Ну, біз мына жақта 350 теңге, мына жақта 250 теңге, разница большая. Ал сәбіздің құны әзірге аспандап тұр. Оған да ішкі нарықтағы тапшылық себеп. Сүреден тек шетелдік өнімді көресіз. Біздегі базардағы өнімдердің көбісі шетелден әкелінген. Мәселен, мына сәбіз Қырғызстаннан әкелініп сатылып жатыр. Келісі 500 теңге. Осыны қаладағы жалпы қымбатшылықты аңғара беруге болады, себебі мына біз тұрған жер көтерме сауда орны. Осы жерден делдалдар сатып алып кетеді, қаптап, оның үстіне тағы да біршама баға қосып, дүкендерде, яғни бөлшек сауда орындарында ұсынады. Ауыл шаруашылығы министрлігі көкөніс мәселесі таяу арада шешімін табады дейді. Елдегі шаруалар алқаптан өнімдерін жинап, көтерме сауда орындарына жеткізуге тиіс. Өзімізде қазір шыққан жоқ қазір. Енді бір жұмада болады бұйырса. Свежий сәбіздер. Бір айда орнына түседі бәрі. Қазір картошка арзандап жатыр мысалы. 377-270-ге түсті. Енді бір екі жұмада бұйырса 150-ге түсіп қалады. Жалпы биыл егіншілер біраз қиындыққа тап болды. Шығын көп. Биылғы жағдайда жаңағыдай барлық нәрсенің қымбаттауы байқалуда ғой. Соның ішінде электр энергия болатын болсын, жаңағыдай жанар жағармай және басқа шығындардың тасымалдау шығындары, кейбір жекелеген аумақтарда республикалық маңызы бар тас жолдардың өздері де қазіргі кезде жаңа ақылы болып жатыр. Осы жағдайларды ескере отырып шығындардың көбейгені рас. Сондықтан да фермерлердің өздерінің жаңағы өсіруші өзіндік бағасы да жоғарылаған. Жауапты мамандар алдағы аптада жағдай тұрақталады деп сендірді. Тапшылық тек маусымдық құбылыс. Көп ұзамай солтүстік өңірлердің де өнімі келіп жетеді. Сондықтан картоп бағасы 150 теңгеге дейін арзандауға тиіс. Рауан Мыңбаев, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24. Ал Жаңақорған ауданында әлі күнге дейін суды сырттан таситын ауылдар бар. Орталықтандырылған су жүйесіне қосылмаған 16 елді мекенді айтпағанда аудан орталығының өзінде мәселе толық шешілмеген. Арна тілшісі тарқатып айтсын. Қауық елді мекенінің тұрғындары ауыз суды 3-4 шақырым жердегі Аққұм ауылынан тасиды. Көлігі барлар мынадай 4-5 бөшкені толтырып, бірақ әкелгенмен 2 күннен артыққа жетпейді екен. Ал құдық суы кермектеніп кеткен, оны тек егін жайға пайдаланады. Кермек суменен ыдыс аяқта ондай мындай жуып отырады. Осы жақын жердегі су көздеріне тасып жүрдік. Негізі ауыз суы ғана пайдаланып отырдық. Сондай қиыншылықпен осы жастар кетіп жатты. Ауыз су болмады, жол болмады. Қауықтың іргесі жарты ғасыр бұрын қаланған. Кезінде ірі қара өсіріп, жүгері еккен, 50-ге тарта үй болыпты. Ал қазір небәрі 7 отбасы мал бағып отыр. Іргедегі ауылдарға су құбыры тартылғанмен шалғай жатқан осы 7 үй тағы шет қалған екен. Өйткені елді мекен мәртебесі болмағасын мемлекеттік бағдарламалар арқылы қаржы бөлінбейді. Сондықтан жергілікті билік демеушілерден көмек сұрапты. Осылайша ауылға 4 шақырым су құбыры тартылатын болды. Бұл жұмыстар бүгінгі күні басталып кетті. Одан бөлек орталықтандырылған су жүйесіне қосылуды күтіп отқан Сырбеткейдегі 16 елді мекен бар. Жалпы ауданда талаптарда топтық су құбырының құрылысы жүруде. Басу тоғанының құрылысы қазір аяқталуға жақын. Таубеткейдегі ауылдардың барлығы қазір ауыз су жеткізілген. Енді мына Сырбеткейдегі 16 елді мекенге осы су желісін биылғы жылдың аяғына дейін жеткізіп, жаңағы пайдалануға беру жоспарлап отыр. Облыс бойынша ауыз су желісі мәселесі шешілмеген. Жалғыз аудан орталығына 464 миллион теңге бөлініп, кент ішіне 93 шақырым құбыр тарту жұмыстары өткен жылы басталған еді. Талай жыл жыр болған Жаңақорған кентіне де биыл су жүйесін тарту жұмыстары толық аяқталады деп күтілуде. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы. Алматыда өткен жылы қарашада егілген талдар шетінен қурап жатыр. Мұндай көріністі қаланың әр аумағынан байқауға болады. Бұл туралы тұрғындар әлеуметтік желіде жазып, тиісті мекемелерден жауап сұраған. Ал жасыл экономика басқармасы болса, қураған көшеттерді жаңасын алмастырамыз дегенді айтады.
Шевченко мен өз көшелерінің қиылысындағы мына талдар былтыр күзде отырғызылған, алайда бір жылға жетпей қурап жатыр. Мұндай көріністі қаланың өзге аудандарында көруге болады. Себебі қарашада жерсіндірілген көшеттер уағымен суарылмайды дейді алматылықтар. Тіпті тіршілік нәрін қанып ішпегендіктен көп жылға үлкен ағаштарда сарғылттарта бастаған. Жас талдарға қарамайды, суармайды. Биыл жаңбыр жоқ, көңіл аудармайды. Қурап жатыр жол жөнекей. Ол кейін қалада әсем, қалада Алматы қаласына дұрыстап қарамайды. Көңіл аудармайды. Мен көп қалада көшеде көп байқап қалам қураған талдар. Очень зеленый, красивый город. Очень хочется, чтобы он таким был. Алматы өте әсем қала. Осылай болып қала бергенін қалаймыз. Ал талдарды отырғызған соң қуратып қоймай, уақытымен баптап суарып отыру керек. Талдарды суарып, қарай алмаса, оны неге отырғызады? Қураған соң жаңадан отырғызу үшін ба? Қалалық жасыл экономика басқармасының мәліметінше өткен жылы 65 мың ағаш отырғызылған. Биыл көктемде 50 мың тал егіліпті. Жыл соңына дейін жалпы 350 мың ағаш отырғызылады. Жасыл желектер орта есеппен аптасына бір рет суарылып отырады екен. Суарумен 100-ден астам жұмысшы айналысады. 40-тан аса техника тартылған. Басқармадағылар судан тапшылық жоқ дейді. Олардың пікірінше, жас көшеттердің ерте солуына судан басқа да факторлар әсер етуі мүмкін. Өткен жылы егілген талдардың қурап қалуына әртүрлі жағдай әсер етуі мүмкін. Ол көшеттердің орнына осы күзді жаңадан жас талдар отырғызылады. Көшенің бойындағы шіріген ағаштар мен қураған талдарды аудан әкімдіктері қайта егетін болады. Ауаның ластануы да ағаштардың қурап кетуіне әсер етуде. Жасыл экономика басқармасының өкілдері жыл сайын көшет егуге қала бюджетінен қанша қаражат бөлінетінін айтпады. Тау етегінде орналасқан Алматы үшін ағаштың маңызы ерекше. Қалада адам санынан ағаш саны аз. Қазір мұнда 2 миллион астам жасыл желек бар. Оның 500 000-ға жуығы күтіп баптауды талап етеді. Ал 80 000-ға жуығы апатты жағдайда. Аршын Кемелжан, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан. Словакия аяқтопшылары Польша құрамасын қапы қалдырды. Есеп 2-1. Футболдан Европа чемпионатының 4-ші күні осындай нәтиже тіркелді. Қос команда да Е тобында сынға түсті. Жалпы қарсыластар бір-бірінің осал тұсын жақсы білетін. Себебі жасыл алаңда бұған дейін 8 мәрте кездескен. Алайда осы жолғы шолуы соңғы 7 жылдағы тұңғыш ойын еді. Бұл жолы да ала допты ұршықша ерген Словакия спортшылары намысты қолдан бермеді. Ал Испания мен Швеция құрамалары ит шығыс түсті, бір-бірінің қақпасын ұзағандыған қарсыластар 0-0 есебімен тең тарқасты. Сондай ақ кеше жасыл алаңда Д тобындағы Чехия мен Шотландия жолықты. Аталған ойындар чехиялықтар қарсыластың қақпасына 2 жауапсыз гол соғып кездесу жеңімпаз атанды. Осылайша олар көптен бері айласын асыра алмай жүрген Шотландия футболшыларынан есе қайтарды. Ал америкалық Новавакс компаниясы шығарған вакцинаның әсері 90% тұрады. Бұл ақыш пен Мексикада өткен клиникалық сынақтың 3-ші сатысының нәтижесі бойынша белгілі болды. Компания басшысының мәлімдеуінше препарат коронавирустың орта және ауыр түрінен де сақтайтын көрсетті. Ол вирустың британдық және оңтүстік африкалық штамдарынан да қорғайтын анықтай алды. Өндірушілер 40 айының соңына дейін ақыш пен Еуропада вакцинаны қолдануға рұқсат алуды көздеп отыр. Сол кезде дейін компания айына 100 миллион доза шығармақ. Бізге көбірек вакцина қажет. Әлем тұрғындарын тек азғантай бөлігі екпе салдырған. Препараттарды дүние жүзінде тарату керек. Әсіресе табысы аз елдерде. Ал біздің вакцина осыған сай келіп тұр. Өйткені оны сақтау үшін арнайы тоңазытқыштар қажет емес. Өткен демалыс күндері Украинада 20-ден астам вакциналау орталығы жұмыс істеді. Украинаның 14 облысында ашылып, тәулігіне 22 мыңнан астам тұрғын екпе алуда. Бұл енді рекордты көрсеткіш. Ал елде вирустың бәсендеуі байқалады екен. Сондықтан Украина билігі бірқатар карантин талабын жеңілдетті. Киевтегі Аида Қыдырбайқызы әңгімелейді. Екі ай бұрын ғана Украинада бір тәулікте 20 мыңдай адам коронавирус жұқтыратын, бір күнде қайтыс болғандар саны 400-ге жуықтайтын еді. Жергілікті билік қатаң шаралар қабылдап, елде вакцинациялау қарқыны артқаннан кейін жағдай өзгерді. Соңғы тәулікте 420 украиналықтан вирус анықталса, 13 тұрғын қауіпті індеттен көз жұмды дейді денсаулық сақтау саласының мамандары. Әсіресе осы жексенбі күні халықты жаппай вакцинациялау орталығы Украинаның 14 облысында қауырт жұмыс істеді. Бір ғана сенбіде екпе алған адамдар саны 22 мыңнан асты.
Ковидтен сақтанудың ең тиімді тәсілі екпе. Украинада күннен күнге халықты жаппай вакциналы орталығының саны артып отыр. Алдағы уақытта елге екпе жеткізу жұмысы жолға қойлады. Сондықтан жаппай вакциналаудың қарқына арта түспек. Украинада 8 апта бойы коронавирустың таралуы бәсеңдеп отыр, сондықтан ел билігі карантиннің қатаң шараларын едәуір жұмсартты. Атап айтқанда елде ірі фестивальдер кедергісіз өтуде, мәселен, Днепр жағасында осы жексенбіде өткен музыкалық шараға 500-ге жуық адам қатысты. Мы плануем скасовать вимоги щодо заповненості залів. Карантин талаптарын жеңілдету жолдары қарастырылып жатыр. Айталық спорт залдар толық жұмыс істемек. Сонымен қатар жазғы демалыстан оралған тұрғындар үшін шекарадан өту процесін жеңілдетуді жоспарлап отырмыз. Дей тұрғанмен вирусты әлі толық жеңген жоқпыз. Сондықтан сақтық шараларын ұмытпауымыз қажет. Қоғамдық орындарда маскамен жүріп, әлеуметтік арақашықтықты сақтау секілді талаптар сақталады. Европа елдерімен салыстырғанда Украинадағы екпе егудің қарқыны әлі де төмен деп сынайды қоғам белсенділері. Айталық тәулігіне 200 мың екпе саламыз деп Украина билігі жоспарлаған еді, алайда бүгінде 20 мыңға жуық адам вакциналуда. Әлі де елде жедел бригада жетіспейді, сондықтан Европа елдеріндегідей емес, Украинада өнеркәсіп әскери бөлімнің жұмысшылары мен қарт адамдар екпе егу орталығына келіп ұзын-сонар кезекте тұруға мәжбүр. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, хабар 24. Украинадан. Филиппин коронавирус індетінің кезекті толқынына душар болғаны қарамастан ел астанасы Манила қаласында медициналық оқу орындарының студенттері қашықтан емес білім ордаларына барып оқитын болды. Осының алдында студенттердің барлығы вакциналаудан өткен. Олар маска тағып, үнемі дене қызуын тексеруге тиіс. Сондай студенттерге университеттердің аумағынан сыртқа шығуға болмайды. Ұстаздардың айтуынша, осылайша болашақ дәрігерлерге тәжірибе сабақтарын өткізбек. Онлайн сабақтар арқылы оған оқыту мүмкін емес. Сондай коронавирус індетімен күресетін көбірек маман дайындау қажет. Өткен тәулікте Филиппинде COVID-19 дертін жұқтырған 6,5 мыңдай адам анықталды. Ал індет басталғалы бұл елде 1,5 миллиондай адам коронавируспен ауырған. Шынын айтсам, сәл қобалжып отырмын. Өйткені бір жылдан аса онлайн оқыдық. Ал енді білімімізді тәжірибеде қолдануға мүмкіндік бар. Әзірше манекендерге үйреніп жатырмыз. Бұл компьютер алдында отырғаннан артық. Ал Англияда 21 маусымға жоспарланған коронавирустық шектеулер жеңілдетілмейтін болды. Яғни спорт залдарға, паптарға және кинотеатрларға бұрынғыша саналы адамдардың ғана кіруіне рұқсат етіліп, концерт алаңдары мен түнгі клубтар ашылмайды. Бұл локдаунды бірнеше аптаға ұзартуды ұйғарып отыр. Тақырыпты Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы жалғастырады. 21 маусым күні Англияда локдаун толық тоқтатылуы тиіс болатын. Бірақ дельта деген жаңа атауға ие болған үнді штамын жұқтырушылар санының артуына байланысты, ғалымдар оны 4 аптаға кейінге шегеруге шақырды. Осы уақыт аралығында 10 миллионға жуық адам екпе салдырып үлгереді деген болжам бар. Ұлыбритания премьер-министрі Борис Джонсон үкіметке шешім қабылды оңайға соқпағанын жасырмады. Шектеулерді толық алып тастаған жағдайда вирус вакциналау науқанын басып озуы мүмкін. Нәтижесінде мыңдаған адам бақилық болар еді, деді ол. Науқастар саны аптасына шамамен 64%-ке өскен, ал қатты зардап шеккен аймақтарда апта сайын екі еселеніп жатқан көріп отырмыз. Англия ауруханаларына түсіп жатқан науқастардың орташа саны апта сайын 50%-ке көбейді, және бұл тенденция сақталу ықтимал. Премьер-министр 40 жастан асқандар үшін бірінші және екінші вакцина аралығын қысқартуға уәде берді. Айта кету керек, қазір екінші дозаны араға 12 апта салып, егіп жатыр. Денсаулық сақтау жүйесіндегілер қос компонентті салдырғандар үшін үнді штамын жұқтыру қаупі төмен екендігін айтады. Ақиқатын айтқанда, вакцинаның қос дозасын алғаннан кейін үнді штамын жұқтырған науқастың ауруханаға түсу қаупі төмендейді. Яғни, екінші дозаның қорғау қабілеті жоғарырақ. Локдаун 19 шілдеге дейін ұзартылады. Егер екі аптадан кейін жағдай түзелсе, шектеулерді толық алып тастаймыз. Екей хоспиталити ұйымының есептеуінше, локдаун тағы бір айға ұзартылған жағдайда Англияның паптары мен мейрамханалары 3 миллиард фунт көлемінде шығынға батады екен. Айта кету керек, жаңа шешімді парламенттің төменгі палатасының мүшелері әлі мақұлдаған жоқ. Кейбір депутаттар наразылық білдіруі мүмкін деген ақпарат бар. Локдаун тек Англияда ғана ұзартылады. Біріккен Корольдік құрамына кіретін Шотландия, Солтүстік Ирландия және Уэльс коронавирустық шектеулерді осы айдың соңына таман алып тастауды жоспарлап отыр.
Ғалымжан Қараманлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.